Маңғыстауда көліктердің үй жануарларына соғылып апатқа ұшырау дерегі көбейді. Биылдың өзінде 13 жол көлік апаты тіркеліп 5 адам қаза тапқан. 20-дан астам жолаушы зардап шекті. Соңғы қайғылы жағдай осыдан 2 апта бұрын болып, 42 жастағы әйел көз жұмды. Ақтауда да төрт түліктің көлікке соғылуынан бір адам мерт болды. Бір кездері түйе келеді, бір кездері сиыр келеді. Бүгін жылқылар жүр. Осыдан 2 апта бұрын Ақтау құрық таш жолында көлік түйеге соғылып, 42 жастағы әйел қаза тапты. Ал Бақтылы Гафарова жақында ғана 22 жастағы ұлын жер қойнына тапсырды. Осыдан тура бір ай бұрын Ақтаудағы 35-ші шағын ауданда мотоциклмен келе жатқан ұлы Диаз алдынан шыққан жылқыға соғылып, ауыр жарақат алған. 5 күн жатып, сол күйі еш жимастан бақилық болды. Қайғыдан қан жұтқан ана әлі күнге мал иесінің табылмағанына наразы. Сіздің балаңыз қайтыс болып кетті деп деліні жауып тастадық дейді. Сонда ол адам безнаказанный қала береме, басқа адам тағы қырық қойып отыра береме. Егер де оның малдары баққысы келмесе, менікі емес деп мойындамаса, или детский домға сойып берсін сол малды. Полицейлер болса, жылқының иесі іздестіріліп жатқан жеткізді. Өңірде биылдың өзінде 10-нан астам көлік малға соғылып апатқа ұшыраған. Мал иелері малдарына ие болмай қараусыз қалдырғаннан. Мал иелеріне қатысты 8 әкімшілік хаттама жасақталды. Бұндай жағдайда қазіргі таңда көбейіп кетті. Осы бойынша қазіргіде жұмыс жасалып жатыр. Апат жиілеген соң Жетібай Ақтау тас жолына электр қоршау қойылды. Оның бойындағы 12 вольтты тоғы малды үркітіп жолға шықпауына ықпал етеді. Алайда қоршау 70 шақырымдық жолдың тек 3 шақырымына ғана орнатылған. Сондықтан жоба нәтиже бере ме жоқ па, оны уақыт көрсетеді. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Дзелбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы.